Алматыда Александр Колодиннің өмір сүру қуаншатты жеке көрмесі ашылды. Павлодарлық суретші көрермендеріне сан алуан сюжеттік суреттер мен көп қырлы жанрлық туындыларын ұсынып отыр. Солардың ішінде натюрморттар мен пейзаждардан бастап, фантастикалық аллегориялар мен символикаларға дейін бар. Палитрасына қарап тұрсақ, оқсының энергетикасы соншама мол, өзінің көрерменіне айтам деген, жеткізем деген ойын сөзін соның бәрін осы біздің экспозицияда қойылған суреттерден байқауға болады. Александр Колодин ұлттық сурет мектебінің дәстүрлерін сақтап, заманауи өнердегі бағыттарды меңгеріп қана қоймай, дамытып келеді. Өнерге де, өмірге де ғашық суретшінің жұмыстары Қазақстан, Қытай, Германия, Ресей елдерінің мәдениет орталықтарының көрмелерінде жарияланған. Творчество – это езда в неведомое. Шығармашылық дегеніміз белгісіздік. Кез келген адам әйтеуір біреу жұмыстарынан танып қалар деген үмітпен өмір сүреді. Мен де сол сияқты. Суретшілер қалайда тарихта қалады деген ойдамын. Өмір сүру қуаншатты экспозициясында 60-тан астам көркем туынды сұнылып, көрме ағымдағы жылдың 26-тамызына дейін жалғаспақ.